Мен кейде түлкі, кейде арыстан кейпінде боламын. Маңыздысы қай кезде, қай кейіпке ене білуде. Ерлер 4, ал әйелдер 6 сағат ұйықтауы керек. Одан артық тек балалар мен пессимистер ғана ұйықтайды. Соңғы сөз әрқашан ортақ пікірге ұласуы керек. Дінсіз қоғам, компасы жоқ кемемен тең. Егер менің армиямның құрамында қазақтар болғанда, мен бүкіл әлемді жаулап алар едім. Біреудің ақмақтығы бізді ақылды етпейді. Мүмкін емес, бұл ақмақтардың сөздігінде қолданылатын сөз. Сұлу қыз көзге ұнаса, мейірімді қыз жүрекке. Бірі қымбат зат болса, екіншісі баға жетпес қазына. Адамға билік бер, сосын оның кім екенін білесің. Уәдені орындаудың ең дұрыс жолы уәдені бермеу. Сіз өз достарыңыздың қандай екенін білгіңіз келе ме? Ол үшін бақытсыздыққа ұшыраудың өзі жетіп жатыр. Өмірімде қанша қиыншылық көрсем де, жүрегім әлі де ғажайыпқа сенеді. Ақ көңілдің аты арып, тоңы тозбас. Орынды зіркілдеу сабақ, орынсыз зіркілдеу азап. Орынды зіркілдеу жастарды дұрыс жолға, орынсыз зіркілдеу бұрыс жолға салады. Ай мен жұлдыз болмаса, қараңғы түнде адамдар адасар еді. Өнер дүлдүлдері болмаса, мына күйбің тіршілікте адамдардың көңілін кір басар еді. Жаның ауырып тұрса да күлімде, сенің жағдайыңды өзіңнен басқа ешкім түсінбейді. Ілім үйреніп, одан соң оны басқаларға үйретпеу, мол дүниені жинап, оны керегіне жаратпай, көміп қойғанмен бірдей. Бүгін сағы сынды деп жақсыны басын ба, қиын қыстау күн туса, сол табылар қасыңнан. Адамның айтқан 1000 сөзінен гөрі, жасаған бір ісі, оның қандай екенін көрсетіп береді. Адамгершілікке арналған 3 жауап бар. Шөлге құдық қазған бір сауап, өзенге көпір салған бір сауап, жолға ағаш еккен бір сауап. Ақылсыз адам айқай келеді, жан жағын жайпай келеді. Ақылды адам жай-жай сөйлейді, жан жағын байқай келеді. Басыңа іс түссе, жақсы көмек етеді, жаман күліп кетеді. Үлкендер баланы адам етуді емес, баламен бірге уақыт өткізуді үйренуі керек. Бақыт дегеніміз бақытсыздықтан аулақ жүру дағдысы. Біреу айтты деп сене бермеңіз, көп айтты деп ере бермеңіз. Жақсылар өтіп кетті бұрын бізден, біз адастық жақсылар салған ізден. Ешкімге өкпе қылу дұрыс емес, не берсе берді Құдай пейілімізден. Адамның сыртқы сұлулығы, егер ол ақылымен толықпаса, жануардыкіне ұқсайды. Құдай не жазса, соны көреміз деу соқырлықтың белгісі. Тағдырдың жазғаны болады деу ақмақтықтың белгісі. Адам не тілесе, Құдай соны тағдыр қылмақшы. Ата – кәрі тәжірибе, бұрынғы күн. Әке – кеше мен бүгін. Бала – бүгін мен ертеңгі күн. Немере – запас. Тіршілік еш нәрсені ұмытпаған.
Ақыл үйрету мен ақылды болу мүлде бөлек нәрсе.